Ау, Айкөл, еле қайтпадың ба? Сабақлар бағына таман болды ғой. Ауа, оқушыларымның жазба жұмысын тексеріп атырдым. Енді қайтамын. Айтпақшы, Айкөл, бүгін театрда таза спектакль қойылады екен. Соған менде екі билет бар. Бірге барайық па? Рахмет, Маржан. Бірақ мен бара алмай тұрған шығармын. Себебі жұмыстан кейін баратын жерім бар еді. Айкөл, өтініш. Сен басы бос, еркін адамсың ғой? Яқ, қапа болма, Маржан. Менің жұмыстан кейін баратын жерлерім бар еді. Яқшы. Айгүл, сен сондай оқымысылы, сұлусың. Бірақ неге сол атқа мен тұрмысқа шықпадың? Егер білгің келсе айтайын. Бірақ, оннан бұрын мен саған бір уақияны айтып беремін. Уақытында үш қызы бар, және төртінші перзентіне жүклі бір хаял болыпты. Қыз. Глен қызлар, маған қара, тағы да қыз туатын болсаң, мен оны бір жақлы қыламан. Түсіндің бе? Соңғы рет саған ескертемін. Маған ол керек, ол! Түсіндің бе? Ол керек! Сені! Ол кісі... Ұл баланы қатты күткерлігі сон шелі. Егер сен тағы да қыз босансаң, баладан құтылмағанша қоймайман деп қайелін қорқытады. Адамның емес, Алланың қалеуіменен дүниеге қыз бала келеді. Арадан біраз уақыт өтіп, хаял тағы жүкле болады. Хәм,
көптен күтілген ұл перзент дүнияға келеді. Әкесінің қуанышының шегі жоқ еді. Бірақ ұл перзент дүнияға келген күні үлкен қызы қайтыс болады. Бір жылдан соң Хайыл тағы босанады. Бұл перзенті де ұл бала болып дүнияға келеді. Бірақ екінші қызы да қайтыс болады. Осылайша үш ұлы өмірге келіп, үш қызынан айырылады. Тек қана сол төртінші қызы тірі қалады. Арадан көп уақыт өтпей, балалардың анасы да қайтыс болады. Қиыншылық басталады. Тірі адам тіршілігін етеді. Сол төртінші қызы менен ұл балалары өсіп ер жетеді. Сен сол төртінші қыздың кім екенін білесің бе? Ол мен. Ауа, мен тұрмысқа шықпаймын. Себебі ауру әкемнің жағдайына қарауым керек. Егер мен тұрмысқа шықсам, әкемнің жағдайы не болады? Ал сенің туысқаларың қайықта? Туысқаларым әзір үлкен азамат болған. Лауазымлы қызметлерде жұмыс істейді. Уақытлары жоқ құсайды. Кейбіреуі әкемізге бір айда келсе, кейбіреуі бір жылда келеді. Ал бұған әкеңе дейді? Әкем өткен өмірінде істеген қателіктеріне өкінген сияқты. Әкем маған көрсетпей, кейде жылап алады.